Байланыс операторлары интернеттің сапасына көңіл бөлуді қойған. Олар үшін инвестицияға қосымша қаражат құйғаннан көрі министерліктің салған айыппұлын өтей салу оңай. Үкіметте бүгін ғаламтордың сапасы жайлы сөз қозғалды. Бүгінге дейін бірнеше бағдарлама әзірлені бюджеттен есепсіз сомалар тартылғанымен көзге көрініп тұрған нәтиже жоқ. Жыл басынан бері үкімет үйіне тұрғындардан 5000-ға жуық талап арыз келіп түскен. Дені интернеттің сапасына қатысты. Ал соған қарамастан байланыс операторларының тарифтері қымбаттаған үстіне қымбаттай түсуде. Мобильді интернетке қызмет көрсету байланыс операторларының міндеттемелеріне неге кірмейтіні мүлдем түсініксіз. Интернеттің сапасы мен жылдамдығын өлшейтін құралдар жоқ. Инспекцияның өзі жол бойындағы және елді мекендердегі интернет жылдамдығын өлшей алмайды. Бұл проблемаларды шешу керек. Қазіргі таңда адамдар бірінші кезекте интернеттің сапасына қарайды. Жай ғана желі тартып беретін кезеңнен өттік. Цифрлық даму министрлігі тағы бір жаңа ұлттық жобаны пысықтауда. Қолжетімді интернет деп аталатын бағдарлама бойынша республикалық маңызы бар қалалармен қатар облыс орталықтарда кемі 100 мегабайт жоғары жылдамдықтағы интернетпен қамтамасыз етіледі. Осы мақсатқа шамамен 560 миллиард теңге бөлуді сұрап отыр жауапты министрлік. Әлхан Смайылов ұлттық жобаның шикі тұстарын жетілдіріп, тезірек президент әкімшілігіне ұсынуды тапсырды. Цифрлық даму министрі Бағдат Мусин жылдың аяғына дейін қалалардағы интернеттің жылдамдығы едәуір жақсарады деп сендірді. Қалалық жерлерде қай жерде, нақты қай жерде мобильдік интернет жаман ұстайды, әлі сапасы әлсіз жерлер нақтыланды. Сол нақтыланған жерлерде біз әкімдіктермен бірігіп, әкімдіктер бізге жер тілімдерін беруде ұсынуда, ал операторлар сол жерлерде антенналық тректерді құрастырып, базалық станцияны орнатырып жатыр. Осы жылы 67 сондай жерлер Астана қаласында нақтыланған болатын. Және де басқа қалаларда да осындай жұмыстар жүргізіліп жатыр.